Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар студияда Марлен Айдарханұлы, сурд аудармада Айгүл Жұмашқызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Елімізде індет жұқтырғандарды емдеу хаттамасына жаңа схема енгізілді. Стационардағы науқастар қабылдайтын дәрілер тізімі 4 препаратпен толықты. Жұмыспен қамтудың жол картасымен 106 жоба. Биыл атқарылатын бұл іс тек Еңбекшіқазақ ауданында ғана. Барысын облыс әкімінің бірінші орынбасары көріп қайтты. Санитарлық кітапша жоқ. Қорғаныш құралдарынсыз қызмет. Талдықорғанда санитарлық талаптарды сақтамаған 20-дан аса құқық бұзушылық анықталды. Ұлттық банк төрағасы президентке есеп берді. Ерболат Досаев өткен жылғы қаржы несие саясатына қатысты жүргізілген жұмыстарды қорытындылап, Ұлттық банктің алтын валюта резервінің ахуалы, Ұлттық қордың активтері мен коронавирус пандемиясы кезіндегі қаржы тұрақтылығын қамтамасыз ету үшін қабылданған шараларды баяндады. Алдымен мемлекет басшысы Ұлттық банктің жаңа қонысындағы жұмысқа табыс тіледі. Ұлттық банктің Алматыдағы бас ғимараты Нұрсұлтан қаласына көшкен. Қасым-Жомарт Тоқаев 2030 жылға дейін ақша несие саясатын іске асыру стратегиясын әзірлеу барысында халықаралық нарықтағы іргелі үдерістерді ескерту қажеттігін айтты. Ұлттық банкке қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігімен бірлесіп, кепілсіз тұтыну несиесіне қатысты мәселені ұдайы бақылауда ұстау жөнінде тапсырма берді. Мемлекет басшысы қаржы ұйымдарының жұмысын ашық жүргізуді маңызды міндет деп санайды. Бұл мәселе жалған ломбардтар мен микро қаржылық ұйымдардың алаяқтық іс әрекеттері үдей түсуіне байланысты өте өзекті болып отыр. Ломбардтар мен басқа да қаржы ұйымдарының жұмыстарына тексеру жүргізіп, аталған саладағы жағдай туралы ақпарат беруді тапсырдым. Бұл жұмысты жылдамдату керек. Тексерулердің қорытындысы негізінде қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігіне бас прокуратурамен бірлесіп, аталған саланы реттеу жұмыстарын жүйелі түрде жүргізу және тұтынушылардың құқығын қорғау жөнінде ұсыныс енгізуді тапсырамын. Үкімет 5 шілдеден бастап 14 күнге карантин жариялау туралы жоспарын ұсынды. Ол ұзартылуы да мүмкін. Ертең ведомствоаралық комиссияның отырысынан кейін денсаулық сақтау министрі түсініктеме береді деп жазды Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев твиттердегі парақшасында. Людмила Бюрабекова, Қазақстанда коронавирус инфекциясын жұқтырған адамдарды емдеу хаттамасына жаңа схема енгізілетінін мәліметті. Ем-домның жаңа схемасына этиотропты ем вирусқа қарсы терапия енгізілді. Стационарда ем алушылардың дәрісі 4 жаңа препаратпен толықты. Дәрілер Жапония мен Ресей эпидемиологиялық кезінде кеңінен қолданылған. Денсаулық сақтау министрлігі таратқан жаңа мәлімелер туралы келесі материалда. Бірінші жақсы жаңалықтардан бастайық. Елімізде коронавирустан айыққан науқастар саны 13600-ден асты. Қазақстандық дәрігерлер анасынан коронавирус жұқтырып туған 21 сәбиді емдеп алды. Қазақстанда коронавирус инфекциясын жұқтырған адамдарды емдеу хаттамасына жаңа схема енгізілді. Енді вирус жұқтырғандар жаңа дәрілермен емделетін болады. Ол дәрілер тек стационарларда қолданылады. Ал дәріханаларда әр кісіге дәрі шектеп сатылатын болады. Заключили меморандумы между акиматами и... Біз әкімдермен және бөлшектік сауда желілері қауымдастықтармен меморандум жасадық. Яғни бір адамға препарат 2-3 қаптама күйінде шектеулі түрде сатылады. Себебі ем-дом курсына дәл сонша препарат керек. Үйде препараттар босқа жатып қалмауы керек. Себебі олардың әрқайсының өз жарамдылық мерзімі бар. Вице-министр антибиотикті дәрігердің рецептінсіз қабылдамау керектігін ескертеді. Әйтсе де қазір бетпердеден гөрі парацетамол мен вирусқа қарсы дәрілерге сұраныс күшейіп барады. Препараттар жақын арада өңірдегі барлық дәріханаларға жеткізіледі, дейді министрлік. Елдегі дәріханалардан кейбір препаратты халық жаппай сатып алып кетті. Негізгісі ыстық түсіретін парацетамол. Жалпы біздің елде парацетамолдың 80 түрі барын атап өткім келеді. Ол таблетка күйінде де, сироп пен свеча күйінде де сатылып жатыр. Алматыда қазір де бар. Қарағанды облысындағы Нұрсұлтан қаласындағы дәріханаларда да қол жетімді. Алдағы 2-3 күннің ішінде аймақтарға да жеткізіледі.
Сонымен қатар Людмила Бюрабекова ПТР-тесттен өтуіна тесттің өзінің сатып әкелінген бағасынан неліктен қымбат екенін түсіндірді. Айтуынша, ол төлемге тесттің өзі ғана емес, бұл қызметті жүргізуге қажетті материалдар шығында кіреді. Яғни онда 40-қа тарта зертханалық бұйым бар. Материалдарға арналған зондтар, көліктік орта түтігі және медициналық қызметкерлердің қорғаныс құралдары мен айлығы да кіреді екен. Әзиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұр Сұлтан. Кадрлік ауыс түйіс. Бүгін Қазақстан Республикасының президент әкімшілігінің келісімімен жергілікті мәслихат депутаттарының мақылдауымен Еңбекші Қазақ ауданына жаңа әкім тағайындалды. Ол күні кешеге дейін облыстық жер қатынастары басқармасын басқарған Қуанышбек Қашқынбаев. Қос жоғары білімі бар. Еңбек жолын 1988 жылы 25 қазанда Қазлифт жөндеу монтаждау техникалық қызмет көрсету трестінен бастаған. Кейін Алматы қалалық электросет өндірістік кәсіпорын басшысы орынбасары, қалалық жер қатынастары және жерге орналастыру комитетінің басшысы, Әуезов ауданындағы осы бөлімнің басшысы, жер ресурсын басқару комитетінің жетекші маманы қызметтерін атқарды. Еңбек жолында өсудің бар кезеңінен өткен ол 2014 жылы Алматы қаласындағы Наурызбай ауданының әкімі болды. Ауыл шаруашылық ветеринария басқармасына жетекшілік етті. Енді оған облыстағы ең үлкен аудан Еңбекші Қазақты басқару сеніп тапсырылды. Жаңа әкімді ұжымға Ләззат Тұрлашев таныстырды. Алдағы қызметіне табыс тіледі. Қазақстан Республикасы заңының 14-ші бабына сәйкес Қуанышбек Қалиұлы Қашқынбаев 2020 жылдың 1 шілдесіне Еңбекші Қазақ ауданының әкімі лауазымына тағайындалсын. Осыған мына үкімге қол қоюға рұқсат етіңіздер. Ал Еңбекші Қазақты 8 жылдан аса басқарған Бейнәлі Ысқақ еңбек демалысына шықты. Оған облыс әкімі Амандық Баталовтың құрмет грамотасы берілді. Өңірдің өркендеуге сіңірген еңбегіне алғыс айтылды. Биыл Еңбекші Қазақ ауданында 106 жоба жүзеге асады. Жұмыспен қамтудың жол картасына сәйкес 50 әлеуметтік нысан жаңартылады. 40-тан аса жол мен инфрақұрылым жұмыстары қалпына келтіріледі. Аудандағы аталмыш бастама қарқынын бүгін облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашев көріп қайтты. Есік қаласындағы құрылысы жүріп жатқан мәдениет үйі және де жолдарды тексерді. Тұманбай Молдағалиев атындағы аудандық мәдениет үйі іргетасының қаланғанына 38 жылға таяды. Сонан бері бүгінге дейін бірде-бір жөндеу көрмеген. Жұмыспен қамтудың жол картасы арқылы биыл толық жаңартылады. Қосқабатты нысанда қазір демонтаж жұмыстары жүріп жатыр. Құрылысы мамырда басталған, жоспар бойынша қарашада аяқталмақ. Дәл қазір нысанда сыртқы инженерлік сеттер, водопровод, канализация нелер тартып жатырмыз. Соның кейін полный усиление жасап жатырмыз. Нелердің бәріне мына жерде көріп тұрсыздар, арматурамен, таргетировкамен. И жаңағы демонтаж жұмыстары, и жаңағы ішінде штукатурка нелер жұмыстары жүргізіп жатырмыз. График бойынша жүріп келе жатырмыз. 80-ден артық адам жұмыс жасап жатырмыз қазір бұл жерде. Өзі ДКЗ-дан 30 адам келген, бірақ қазір 12 адам қалды. Аумағы 3200 шаршы метр болатын ескі мекемені жылыту бұрын біраз мәселе еді. 480 орындық көрермен залы әсіресе қыс кезінде қиындық тудыратын. Биыл бұл шаруаның күрмеуі де шешілді. Күзде су жаңа кейіпке енетін сандағы жаңалық болған емес. Құрал жабдықтар қажетті техникаларда толығымен жаңартылады. Бұл бағытқа 46 миллион теңге бөлініпті. Ләззат Тұрлашев аудандағы жол құрылысында көрді. Есік қаласындағы Абай көшесі де жөндеуден өтіп жатыр. Аудан орталығындағы ең ұзын даңғыл 2 шақырым. Желінген жолдың жиектері қалпына келтіріліп, асфальтталды. Жөндеуге қазынадан 85,5 миллион теңге берілген. Аз қаржы емес. Ләззат Мақатұлы әр тиынды тиімді жұмсауды тапсырды. Ақша бөлінді ғой, өздерің көріп отырсыңдар. Сонда сендерді 1 миллиард ақша ішкі жолға берді деген қашан болған? Ол қашан болған емес. Вот смотрите, соған жақсылап ие болыңдар. Ертең ғана бір бәлеге ұшырап кетпесін, коррупция бірден келеді. Жалпы биыл Еңбекші Қазақ ауданында 106 жоба жол картасымен іске асады. 50-і әлеуметтік салаға бағытталған. Қатарында Есік қаласында 1,5 орындық мектеп, спорттық кешен мен Шелектегі политехникалық колледждің күрделі жөндеуі бар. Сатай, Қызылжар, Құлжа елді мекендеріне абаттандыру жұмыстары жасалады. Ауыл ажарын аша түсетін тағы бір шаруа жол. Алғашқы қар түскенше 34 ауыл ішілік жолдар жасалмақшы. Қамшат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкен, Жетісу арнасы, Еңбекші Қазақ ауданынан.
Қапшағай қаласында 19 жоба. Бөлінген қаржы 1 миллиард 740 миллион тенге. Жұмыспен қамтудың жол картасымен әлеуметтік нысандар жол мен қазандықтар жасалып жатыр. Бұл жұмыссыз азаматтарға қолайлы болды. Алысқа бармайды, қала ішінен еңбекке тартылып, нәпағасын тауып отыр. Бағдарлама бойынша бірқатар нысанмен қала әкімі бақ өкілдеріне таныстырды. Қос қабатты бұл ғимарат қаламен құрдас. Ыбырай Алтынсарин атындағы орта мектеп. Сонау 70-ші жылдар салынған. 50 жылда ертіс кірді. Төбесінен су ағып, еденінен сыз өтті. Сонда да қолданыс кетті. Биыл 640 бала оқыды. Қазіргі таңда бұл жерде көптен бері жасалынбаған күрделі жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Енді демонтаж жұмыстарының бәрі аяқталды. Дегенмен қазір мердігер компания Энергохолдинг ЛТД жұмыстарын баяу жасап жатыр. Біз қазір оларда күніге қадағалап, өзіміздің қалалық комиссия шығып, мынау жұмысшыларын көбейтіп жатырмыз. Жөндеу жұмыстары маусымның басында басталған 84 адам жұмыс істеп жатыр. Оның 12-сі жұмыспен қамтудың жол картасымен алыныпты. Жалпы Қапшағай қаласы бойынша 288 жұмыс орны құрылу керек. 143-і жұмыспен қамту орталығы арқылы бағытталады. Газдандыру Қапшағай қаласында қарқынды жүргізіліп жатыр. Көп қабатты жер үйлерге құбырлар тартылып, орталық қазандыққа қосылуда. Мынау Қапшағай жылу арнасы. Бүгінге дейін мазут жағып, жылда 25 мың тонна тұтынылатын. Ал биыл жұмыспен қамтудың жол картасы аясында қаражат бөлінді. Қазандықты газға қосу жүргізіліп жатыр. Мердігер компания 17 сәуірден іске кіріскен. Мерзімнен бұрын бітіреміз деп отыр. По проекту у нас выделено 660 миллионов тенге. Жоба бойынша 660 миллион тенге бөлінді. Қаладағы су және бу қазандықтарын газға қостық. Қазіргі сәтте барлық сыртқы жұмыс бітті. Яғни демонтаж, қосу, жоғары, орта қысым беру құрылғылары толық бітті. Енді тек ішкі жұмыстар қалды. Қыркүйектің соңы қолданысқа бермекпіз. Жалпы қазандықты газға қосу тиімді. Алдымен экология жақсарат, сосын отынға кететін қаражат үнемделеді. Бұл нысанда 70-ші жылдары тұрғызылған, соңғы жылдары кезең-кезеңмен сыртқы желілері ауыстырылып жатыр. Тек магистралды желісінің өзі 58 шақырым болады. Бұл іс келешекте де жалғасады. Бізде Қапшағай желісі жекеменшік компаниясы Қапшағайдан Байсеркеге дейін құбыр жүргізген. Қазір қала бойынша толық газ тарту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Яғни мұнда шамамен 239 көп қабатты үй, 7156 абонент бар. Қазіргі сәтте шамамен 10% қосылды. Тіпті коммерциялық ірі өндіріс нысандары да газға қосылып жатыр. Жұмыспен қамту орталығы арқылы бұл қазандық жұмысында 8 орын құрылды. Барлығы да жергілікті азаматтар. Жалпы жұмыспен қамту орталығы мен 143 жұмыссыз еңбекке тартылуы тиіс. Қазір соның 125-і жұмысқа орналастырылды. Жазира Исаева, Степан Мерияшко, Жетісу телеарнасы. Елімізде тыныс жолдары арқылы берілетін вирустық инфекцияға шалдыққандар қатары күннен күнге көбейіп келеді дейді дәрігерлер. Олардың басым көпшілігінің қызуы көтеріліп, өкпесі қабынған, тұмау асқынған науқастар. Облыс орталығындағы ауруханалар қауіпсіздік шарасын қатаң ұстанып отыр. Дегенмен кейбір азаматтар белең алған індеттің белгісін бойынан байқаса, қорқыныштан бейбалам салады. COVID-19-ға шалдықтым деп күдіктенген күйі жедел жәрдем шақырып, арнайы маманмен кездесуге ұмтылады. Бұл өз кезегінде дәрігерлердің жұмысына үлкен кедергі келтіреді екен. Сондықтан Талдықорған емханасының басшылығы қала тұрғындарын эпидемиологиялық жағдайға түсіндікпен қарап, сабырлы болуды сұрайды. Катаралды симптомдары немесе пневмониясы бар барлық пациенттер ковидті жұқтырған деп саналады. Егер сіз кенеттен өзіңізді жайсыз сезінсеңіз, тамағыңыз ауырса, жөтел қысып, қызуыңыз көтерілсе, түшкіріп мұрныңыздан су тоқтамаса, үрейленудің қажеті жоқ. Жергілікті дәрігерге хабарласу керек. Ол міндетті түрде емдеу жолдарын ұсынады. Ковид инфекциясы әдетте жұмсақ түрде жүреді, тек оның 20% ғана ауыр түрінде өтеді. Егер сіздің температураңыз 40 градусқа жақын болса, қызуды басатын препараттар қолданумен төмендемесе, онда әрине жедел жәрдемге хабарласыңыз. Өңірде пандемияға байланысты медициналық көмек сұрап, жедел қызмет түрін пайдаланушылар саны 2 есеге артты. Тәулігіне қал орталыққа 5000 қоңырау келіп түседі. Мұндай үндеттің денген тұста орталық қызметімен операторлар жұмысы қалай жүріп жатыр. Тұрғындарға мамандар кеңес қалай беруде. Бұл туралы Меруерт Қыдырбайқызының сюжетінен білейік.
Қоңырау, шақырту, бұл облыстық жедел жәрдем станциясы қызметкерлерінің жұмыс көрінісі. Олар күнделікті осында 103 немесе 41 21 31 байланыс нөміріне түскен қоңырауларға жауап берет, науқастың жағдайын сұрайды. Жедел жәрдем қызметін межелі мекенге жөнелтеді. Мұнда 100-ге жуық қызметкер бар. 4 ауысыммен жұмыс істейді. Олар операторлар мен диспетчер эвакуаторлар. Енді шақыртулардың түсіп жатқан, келіп түсіп жатқан шақыртулардың басым бөлігі дене қызуы көтерілгеннен болады. Келіп түскен шақырту орталықтандырылған бөлімінде бір минуттың ішінде жаңағы обработкадан өтіп диспетчер эвакуаторға кеп түседі. Эвакуатор өзінің компьютерінен жаңағы шақырту түскен мекен жайдағы тұрған дислокация тұрған бригаданың коммуникаторына жібереді. Жалпы өңірдегі 17 аудан мен 3 қалада 165 жедел медициналық жәрдем бригадасы жұмыс істейді. 774 фельдшер бар. Олар күнделікті түскен 5000 қоңыраудың 3000-ына қызмет көрсетеді. Қалған 2000 тұрғынның сауалына арнайы медицина мамандары жауап береді. Мәселен, мына қалалық көпсалалы емханадағы кол орталықта 4 медицина қызметкері істейді. 2 ауысым мен тәулік бойы тұрғындардың денсаулық шағымына кеңес береді. Негізі кол орталығы республикалық деңгейде жұмыс жасайды. Республикадан жаңағы денсаулық сақтау министрлігінде де орналасқан орталық бойынша келіп түскен жаңағы жалобтарды, түрлі сұрақтарды облыске жібереді. Яғни бізге біздің мамандар, жаңағы операторларымыз сол сұрақтарды шешіп, облыс аумағында жауап береді. Бұл Мәриям Хамзаева. Науқас жағдайын бейне қоңырау арқылы бақылап отыр. Оның коронавирус індетін жұқтырған 15 емделушісі бар. Олар үй жағдайында ем-дом қабылдап жатыр. Себебі індеттің жеңіл түрін жұқтырған. Сондықтан Мәриям күнделікті 2 уақыт осылай тексеріс жүргізеді. Емделушісінің жағдайы күрт нашарласа, бірден жедел жәрдем қызметі арқылы науқасты жауапты дәрігерлерге тапсырады. 10 күн ішінде қарап отырып, сосын 10 күн толғанда уже не ПЦР тест аламыз. ПЦР тест отрицательный болса, уже арғартай жұмысына шыға береді. Немесе положительный болса, арғартай 14 күн емделінді дәлі. Жалпы облыс бойынша коронавирус инфекциясына байланысты кеңес беретін 20 дәрігер бар. Оның 4-еуі вирусты жұқтырғандарды бейне қоңырау арқылы бақылайды. Денсаулығынан індет белгілерін байқаған өңір тұрғындары бірыңғай байланыс нөмірі 8800-080-8828 немесе қалалық 41-22-92 нөмірлеріне хабарласуына болады. Меруерт Қыдырбайқызы, Әсет Бекбатыр, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда санитарлық талаптарды сақтамаған 20-дан аса құқық бұзушылық анықталды. Яғни жеке кәсіпкерлердің санитарлық кітапшасы жоқ. Сондай ақ қорғаныш құралдарынсыз қызмет көрсеткен. Бұл олқылықтар қалалық бас санитар дәрігері мен шаһар басшысы жүргізген рейд барысында анықталды. Топ өкілдері бұл алғашқы ескерту еместігін айтады. Дәулет сауда орталығы адам көп баратын нысанның бірі. Мұнда адам өміріне қажетті барлық тауар түрі сатылады. Алайда арнайы топ өкілдері кіріп барғанда бірден ішкі тәртіптің жоқтығы байқалды. Сатушылар тамақ, нан өнімдерін ашық күйінде сатып жатыр. Тіпті тауарлар арнайы сөрелерге қойылмаған. Қолғап атымен жоқ. Заң бұзушылықта анықталды. Жеке сатушы сертификаты жоқ тұшпара сатқан. Рұқсат болу керек, кәдімгідей заключение болу керек, біздің рұқсат болу керек болады. Басқа бар ғой, мынау лат бар, басқалар бар, нелер, уральский пельмендер бар, который дұрыстап, нелер, цехтар. Вот эти все легальные. Ерте сағат онда келесіз. Тазалық мамандары Дәулет сауда базарындағы ет сататын павильонға да барды. Мына жігіт етті қолғапсыз тартып, санитарлық нормаларды сақтамаған. Жалпы кәсібін жүргізіп жатқан бұл сауда орны басшысына айтылған алғашқы ескерту емес екен. Ет сататын павильондағы бұрынғы айыппұл салынған 476 мен баба бойынша екі рет ескерту берілген. Бүгінгі күнге ескерту беріледі, ертеңнен бастап сотқа материалдар беріледі, содан кейін жұмыс тоқтатылады. Талдықорғанда санитарлық нормаларды сақтамаған нысандар әлі де бар. Мәселен, мангал донер орталығы қала тұрғындарының жиі бас сұғатын орны. Даяшы қыздардың санитарлық кітапшасы мүлде жоқ. Жігіттер арнайы киімсіз, ашық күйінде кәуап пісіріп отыр. Ал ас әзірлейтін бөлменің жағдайы шаһардың бас санитар дәрігерін шошытты. Работники работают без перчаток. Видите, да? Аспаздар қолғапсыз жүр. Ас үй ескі. Мына бөлмеге кіргенде жағымсыз иіс шығады. Көріп тұрсыздар ғой, таза емес. Тамақтың беттері ашық тұр.
санитарлық нормаларға мүлдем сәйкес келмейді. Мұнда күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізу керек, ал қоқыстар ас үйде жатыр. Өткен аптада бұл осы бүгін аралағандардың біршама кафе, базарларға уведомление берілген. Бүгін қайталау тексерісте сол жіберген олқылықтар жіберілген. Сондықтан бүгін протокол жасалады. Осы протокол сотқа беріледі. Соттың шешімімен бұл объектілерді бір шайға дейін жабуға құқығымыз бар. Халық әлі түгелдей түсіне қойған жоқ. Маска кимейді, қолдарында перчаткалары жоқ. Айта кетейік, бұған дейін жеке кәсіпкерлерге ескерту берілген, алайда ескертпелерге мүлде құлақ аспаған. Енді әкімшілік іс қозғалып, материалдар сотқа жіберіледі. Оларға айыппұл салынып, ісі 3 айға іркіледі. Сондықтан қалтаңыздан қағылмайын десеңіз, санитарлық талаптарға көнген абзал, дейді тазалық мамандары. Елдана Серікбайқызы, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Облыстық спорттық ойын түрлері бойынша балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің теннисшілері Қазақстан біріншілігіне дайындалып жатыр. Республикалық жарыс күзде өтеді деп жоспарланған. Дайындық Жетісу теннис орталығының 4 кортында өтіп жатыр. Жаттығуға барлық жағдай жасалған. Қауіпсіздік шарасы қатаң қадағаланған. Балалар бапкерлердің нұсқауымен техникалық шеберлігін арттыруда. Топты ойынға қосу және шабуылдау әдістерін пысықтап жатыр. Мы сейчас с ними работаем в основном на техникой. Біз кіші жасөспірімдердің допты қалай соғу керектігін және оны дұрыс қабылдауды үйретеміз. Ал оларда ересек балаларға тактикалық жүйені меңгеруге күш саламыз. Бұл ойында қара күш қана емес, техникалық шеберлік қажет. Жаттықтырушылардың айтуынша, Зере Жұмабай теннис ойынына өте икемді. Ол 3 жылдан бері осы спортты сергетіп келеді. Қазір 9 жаста. Зеренің арманы Қазақстан чемпионы болу. Ол үшін тынымсыз еңбек етемін дейді. Теннис үйірмесі маған алғаны, мен чемпионка болам Қазақстан Республикасын. Және де өз елімді мақтан түзе аламын. Біз тренировкада техникамен айналасамыз, подача. Қазір теннис бөлімінде 5 жаттықтырушы еңбек етеді. Олар өзара 15 топқа бөлінген, балаларға теннистің қыр-сырын үйретеді. Бапкерлер шәкірттері арасынан әлемді мойындатып, Қазақстанның көк туын биікте желбірететін чемпион шығарына күмән келтірмейді. Жарқын Нұрланұлы, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Қымбатты көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмам. Келесі эфирде жолыққанша, амандық болсын.